Құрметті достар, бізде той аяқталды. Диана суретке түсейін деп жатыр. А, видео түсейін деп жатыр. Қараңыздар. Қазір қалай билейді, қараңыздаршы, біздің жігіттер күшті болып тұр ғой. Күшті болып тұрсыңдар бүгін. Бізде дәл қазір жарнама, қараңыздар, қандай әдемі гүл шоқтары. Біздің бірақ Моляның көңіл күйі түсіп қалды. Негізі өте қатты қуанып еді. Қараш, негізі, Моля, сен барлық бұдан да өте көп гүлге лайықтысың. Ешқашан көңіл күйіңді түсірме. Сен өз тарапыңнан айтатын нәрсені айттың. Өте сұлу, осындай әп әдемі болып қала бер. Қараңыздаршы, қандай әдемі. Қазір суретке түсіріп салып қоямыз. Ал негізі кімнен екенін қазір анықтап жатырмыз. Егер шынымен солай болса, ары қарай өзің шеше. Қыздар, жігіттер, студияға. Тек бір ғана нот, соңғы парт. Дұрыс жеткізе алмай қойдың ба или шындықты айтып қойдың? Жоқ, дұрыс жеткізбедім мен. Мен әлі айтып бітірген де жоқпын ғой. Сразу бәрі «а» деп кетті. Не ойлайсың, Әсема? Бұл негізінде Мөлдір болып ол жігітпен сөйлесіп жүрген жоқ. Мөлдір білмейді оны. Мөлдір білмейді. Ол кісі маған жазды. Жаңа мынандай болып тұр, просто бір бай екен, просто Бай деуші. просто И маған тоқал жазды. қалғысы Көреді келеді. да стористі, всегда Мөлдірмен салатын. Маған жазды да, типа, бажам бар, типа, тоқалдық ретінде дейді да маған ше, Мөлдір жақсы көремін деген. Ой, қойшы. Не болды? Тоқалдыққа ма? Нет, нет, андай ғой. Мен білмеймін кімнен екенін. Сендер ойын шашып жатқанда сол жазғанын айтып жатсың ғой просто.